Тұлпардан қасиетті бармаға жап, аламанда жүйріктен жүйрік озат, үкілі барғымағын алып келген ассалаум ғалейкум армағазақ. Аңыздар мен абыздардың мекені, киелі Аягөз, Шұбартау өңірі, Башатас ауылындағы орта мектептің 100 жылдығына орай. Бүгін үлкен бәйге өтуде. Бұл аламан бәйгеге еліміздің түкпір-түкпірінен мықты-мықты деген ат бегілер өзінің жүйріктерін алып келіп қосуда. Дәл қазір алдымызда тай жарысы өтеді. Тай жарысына 12 тай келіп қосылуда. Атап өтетін болсақ, Ақсуаттың көк жырасынан бақ келді. Аттың есі Бәкенов Аманғазы, шабандозы Дулатұлы Алинұр, бапкері Баймұханов Нұрбол. Бұл 9-шы нөмірмен сынға түседі. Онан соң Ақсуаттың көк жасынан тағы бір тай Ерқоңыр келіп отыр. Тайдың есі Милонов Әсет, шабандозы Қайырбеков Тоқтасын, бапкері Базарбеков Санжар. Бұл 6-шы нөмірде сынға түседі. Абай ауданының Көкбай ауылынан Самға деген тай келіп отыр. Шабандозы Шырақ, бапкері Тұрсынғазин Нұрислам, аттың иесі Тұрсынғазин Нұрислам. Айғыздан Ақбота деген тай келіп отыр. Шабандозы Нұрдәулет, бапкері Амангелдинов Ералы, аттың иесі Сәрсен Ғалиев Думан. Мәдениеттен Алтын Қасқа қосылып отыр. Шабандозы Хома, бапкері Ерасыл. Бұл тай 13-ші нөмірмен сынға түседі. Семейден Бұйражал келіп отыр. Шабандозы Нұрәлі, бапкері Саша Белый. Дархан ағамыздың тайы бұл. Онан соң 12-ші нөмірде Қосағаш ауылынан Сылдыр деген тай қосылып отыр. Шабандозы Димаш, бапкері Уәлихан Берік, аттың иесі де Уәлихан Берік. Шыңғожа Батыр ауылынан Ақымжанов Еркебұлан бауырымыздың Шаң Тимес деген тайы келіп отыр. Шабандозы Ақылжан, бапкері Еркебұлан. Бұл тай 19-шы нөмірмен қазір алдарыңызда шабатын болады. Онан соң Қарқаралдан Қаният ағамыздың Шеңгел деген тайы келіп отыр. Шабандозы Арнат, бапкері Ғазиз. Бұл тай 45-шы нөмірмен көз алдарыңыздан өтеді. Мұнан соң Қосағаш ауылынан Алтын Қасқа қосылып отыр. Шабандозы Мадияр, бапкері Түсіпбек, аттың есте Түсіпбек. Бұл тай 15-ші нөмірмен қазір алдарыңыздан шабатын болады. Ал енді тайлардың барлығына сәттілік. Тай жығылмасын, бала құламасын, жақсылық қана болсын. Міне тайлар. Тайлар бастады бәйгені. Байқасаңыздар, барлығы бір топ болып шауып бара жатыр. Дәл қазір кімнің алға озып, кімнің бірінші келетіні белгісіз, дегенмен Қосағаштың тайы топ бастады. Қосағаштың тайы. Оның соңынан ілескен Айғыздан келген тай. Екеуі әзірге екеуі бірлесіп шауып бара жатыр. Бұл әлі бірінші айналым.
Алдыңғы топтың соңынан бұйра жал да лесті. Алғаш қайналым. Қателеспесем. Тайдың басында алтын қасқа, онан кейін айғыздан келген ақ бота. Екеуі бөлініп шыға бастады дегенмен басқа да тайлар көп ұзатар емес. Қараңыздар, сайын далада балғын тайлар көсіліп шауып бара жатыр. Алтын қасқа мен ақ бота екеуі. Әлі де көш басында. Міне, бұйра жалдарда ілесіп алды соңынан. Алтыншы нөмірлі, жетінші нөмірлі, екінші нөмірлі тайларда. Бір-бірімен қатарласып келеді. Міне тайлар топтасты. Бірінші айналымның аяқталуына сәл қалды. Тайлардың барлығы қазір топтасып шауып бар жатыр. Алтын қасқа берер емес, алтын қасқа ақ бота шырақ қателеспесем самға кесін. Міне бірінші айналым. Бірінші айналым аяқталды. Көрерменнің алдынан көсіліп шауып бара жатыр тайлар. Бірінші айналымда топ бастаған тай әлі де алда. Бірақ соңындағы тайлар да ұзатар емес. Қайтадан топтасты. Алтын қасқа, ақ бота, екінші нөмір, жетінші нөмір, бұйра жал үшінші кетті міне. 17-ші нөмірдегі бұйра жал үшінші кетті. Ақ бота, алтын қасқа, бұйра жал. Бұйра жал. Алтын қасқа мен бұйра жал таласып барады. Жоқ, алтын қасқа қалды. Міне екінші айналымды бұйра жал бастады. Бұйра жалмен қатарласып шауып бар жатқан шеңгел, шеңгел болу керек. Ақ бота үшіншіде. Бұйра жал мен шеңгел артық топтан қара үзіп кетіп бара жатыр. Бұйра жал, бұйра жал, ай жеткізбейді ау бұйра жал. Енді шамалыдан кейін бәйгі аяқталады.
Қарадыңыздар, бұйра жау кетті бірінші. Екінші орынға таласып бар жатқан. Жоқ. Екінші орынға таласып бар жатқандар бұл Бақкелді мен Шенгел деп ойлаймын. Бағанағымыз Шенгел емес, бағанағымыз Бақкелді болу керек. Мынау бұйра жау көзіле шауып бар жатыр. Қандай керемет. Қателеспесек, он шақты күн бұрын ғана бұйра жау тағы бір бәйгеден бірінші келген болатұғын. Міне, мәреге аз ғана қалды. Мәреге аз ғана қалды. Бұйра жау, бұйра жау, бұйра жау бірінші. Екінші болып келе жатқан екінші Шенгел. Үшінші Бақкелді. Бақкелді. Төртінші Самға. Бесінші Ақбота. Ақбота. Қалған тайларда сонымен 5 шақырымға жоспарланған тай бәйгесі аяқталды. Қайталап айтайын, бірінші орын, бірінші жүлдені бұйра жау алды Семейден келген. Саша Белый баптаған, Нұрали Шабандоз шапқан бұйра жау бірінші. Екінші орын Қарқаралдан келген Шенгел Қинаят атамыздың. Үшінші орын Бақкелді. Төртінші орын Көкбай ауылынан келген Самға деген тайымыз. Бесінші орын топ көш басынан бері бірінші, екінші болып келе жатқан Айғыздан келген Ақбота бесінші болды.